Аймақта ауа райы күрт бұзылып, боран соқты. Қатты желдің салдарынан кейбір ауылдар мен қаланың бірқатар бөлігі шарықсыз қалды. Электр желілерін жөндеп, қалпына келтіру жұмыстарын жүргізу үшін 39 апаттық бригада мен 49 арнайы техника жұмылдырылды. Облыс тұрғындары биылғы қыс маусымының жайлылығын сезінгенімен ақпанайы ақ түтек боранын ала келді. Кеше ғана күн жылынып, қар ери бастағанымен түн ауа қатты боран соқты. Төтенше жағдайлар қызметінің күштік құрылымдары көлік жолдарына шығып, құтқару жұмыстарын жүргізді. Бір ғана мысал, облыстың екі ауданында 4 адамның адасып кеткендігі туралы хабар түсті. Төтеншіліктер мен полиция қызметкерлерінің күшімен Ақжайық ауданында адасқан екі адам аман есен табылса, Сырым ауданындағы екі адамды әлі іздестіру үстінде. Теректі ауданына қарасты 12 елді мекен, ал Байтерек ауданында бірнеше ауыл жарықсыз қалды. Облыс орталығында да кейбір ықшам аудандарда жарық өшіп, қалпына келтіру жұмыстары жүргізілуде. Орал әуежайы да жабық. Также в связи с ухудшением погодных условий, то есть это... Ауа райының нашарлауына байланысты, 7 республикалық және облыстық дәрежедегі 9 автокөлік жолдары жабылды. Желдің екпіні қазір 20 метр секунд болып тұр. Біздің күштік құрылымдар жедел жұмыс ырғағына көшті. Тұрғындарды жолға шыққанда қауіпсіздік шараларын қатаң сақтауға шақырамыз. Қазіргі уақытта қатты желдің екпіні 25 метр секундқа дейін күшейіп тұр. Облыстың үш ауданының 55 елді мекенінде электр энергиясы апатты жағдайда болғандықтан ажыратылды. Барлығы 16903 жеке тұрғын үй мен 192 әлеуметтік нысан жарықсыз қалдырылды. Жауапты мекеме қызметкерлері жарықтан ажыратылған орындарды қалпына келтіру жұмыстарын атқаруда. Сонымен қатар, өрт сөндіру бөлімінің қызметкерлеріне де тыныштық бола қоймады. Құрманғазы көшесі 127-1 мекен жайында орналасқан сыртқы киім дүкенінің шатыры өртеніп, сауда орталығының біраз аумағы отқа оранды. Хабар түсімен атқа қонған өрт сөндірушілер көп ұзатпай жалынды сөндірді. Қазіргі таңда өрттің шығу ошағы анықталып, тергеу амалдары басталды. Өрт орнында 15 техника мен 46 жеке құрам жұмыс атқарды. Өрт 08 сағат 04 минутта оқшауланып, 09 сағат 40 минутта толықтай жойылды. Өңірде қолайсыз ауа райы әлі де болса жалғасуда. Ауа райын болжау орталығы мамандарының мәлімдеуінше әлі 2-3 күн қатты жел болып, екпіні 28 метр секундқа дейін болады дегенді айтады. Сондықтан төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлері алыс жолға сапарлауды тоқтата тұрып, сақ болуға шақырады. Ұлықпан Елеу, Қалбек Ақырап, Саид Самиғолла, Ақжайық, ақпарат.